Милет мектебінің екінші өкілі Анаксимандр барлық заттардың тууының жалғыз және тұрақты көзі ретінде жеке субстанция емес, бастапқы субстанция, апейрон, яғни шексіз деп танылды. Осы бастапқы субстанциядан жылы және суық бөлініп, барлық заттар пайда болады. Басқа субстанциялардан ерекшеленетін және бұл мағынада шексіз, бұл бастапқы субстанцияның шекарасы жоқ, сондықтан ол шексіз, немесе грекше апейрон деп аталады. Жер дүниенің ортасын алып қозғалыссыз. Әлемнің өзі мәңгілік емес, ол жойылған кезде одан жаңа әлем пайда болады және әлемдердің бұл өзгеруінің соңы жоқ. Осыған орай ежелгі дәуірде Анаксимандр мәселесі деген жалпы мәселе